أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم من بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرمت مسلمان باورлар, Алла субханалла тағала иман келтіргендерге жұма намазын парыз қылды. Аллах тағала осы жұма намаз жасаған ғибадаттарымызды, амал құлшылықтарымызды қабыл етсін. Біз бүгін Қазақстан мұсылман діни басқармамыздың жағынан үлкенге құрмет, кішіге ізет деген уағыз тақырыбында қозғайын деп тұрық. Біздің асыл шариғатымыз ислам діні. Ата-анаға құрмет, Аллаға, пайғамбарымызға деген құрмет, мұсылмандарға деген құрмет, және соның ішінде пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи уәссәлам көрсеткен үлкенге құрмет, үлкен кішіге ізет көрсететін үмметпіз біздер. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи уәссәлам осындай да тәрбие берген. Ислам діні көршінің әдебі, адамның ақысының барлығын айтқан. Соның ішінде үлкенге құрмет, үлкен мен үлкенмін демей, кішіге ізетін көрсету керек. Сол пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи уәссәлам үміті болады. Адам баласы жаратылғаннан кейін Аллах тағала соңғы пайғамбарымызға саллаллаһу алейһи уәссәламға Құран деген мұғжизаны берді. Құран аспан мен жердің арасының барлығын айтады. Адамның жаратылысын айтады. Қасиетті Құран-ы Кәрімінде Алла субханалла тағала былай деп баяндайды. Рум сүресінің 54-ші аятында: «Ол сондай Алла сендерді әлсіз етіп жаратты» дейді. Содан соң әлсіздіктен қуаттандырып күш берді дейді. Одан соң күштіліктен әлсіретті, кәрілікке жеткізді дейді. Алла нені қаласа, соны жаратады дейді. Ол шексіз білім иесі және құдірет иесі деп Алла субханалла тағала адам баласы жас кезі болады, күшті қуатты кезі болады. Аллах тағала қуат беріп қойғанда жас кезінде, бірақ ол кісі жас қуатты болып жүріп бір күні азаяды күші, кәрілікке жетеді дейді қауымдар. Аллах тағала нені қалаған болса сол болады. Өйткені Алла біліммен жаратты әлемді, құдіретімен жаратты. Аллах тағала сол адам баласын қалай жаратылдығын айтып қойған. Біздер осы қоғамда өмір сүргеннен кейін үлкен ақсақалдарымызды көреміз, аталарымызды көреміз. Біздің бабаларымыздан келатқан, дәстүрімізден келатқан, қанымыздан келатқан үлкенге құрмет, үлкенсіз ас бастамау, үлкеннің батасын алу, үлкеннен барып ақыл сұрау, кеңес сұрау біздің қанымыздан келе жатқан тәрбие. Бұл ислам дінінің тәрбиесі негізі. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи уәссәлам тәрбиесі бабаларымыз бойларына сіңіре білген және ұрпақтарына тарата білген. Ана хадисті айтқан, мына хадис айтқан демеген, үндемей жатып, үндемей жүріп дәстүрді ұрпақтарына қалдырып кеткен. Үлкеннің алдын кешпе, үлкеннің батасы тұрма деген тәрбиемен келдік біздер. Бірақ жөнін сұрасақ, болды айттық қой болды деп қоя салатын еді. Бірақ хадисті қарасаң, пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи уәссәлам хадисі, көп деген хадисі бар пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи уәссәлам үлкенге құрмет көрсету жайында. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи уәссәлам айтады: қандай да бір жас адам жас үлкенді құрметтейтін болса дейді, қартайған уақытында дейді, ертең болғанда қарттық келуі мүмкін дейді, сол қартайған уақытында Аллах тағала оған құрметтейтін адамды дайындап қояды дейді. Қараңыз, сіз қартты құрметтеп алға шығарып, үлкен кісі ғой деп батасын алып, өзіңіздің сауабыңыздың орнын беретін болсаңыз, ертең сіз де қартайған уақытқа келген кезде Аллах тағала саған қызмет қылып қоятын адам тауып қояды екен осы амалың үшін. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи уәссәлам хадисінде айтқан: қазақ халқымыз, ата бабаларымыз үлкенге құрмет, кішіге ізет деп айтқан. Қарты бар елдің қазынасы бар деп
біздің бабаларымыз қарты бар, үйдің қазынасы бар дейді, байлығы бар дейді да, берекеті бар дейді. Бірақ біздер кей кезде оны түсінбей жатамыз. Қарт бар кісі қалай қазынасы бар, білесіздер ме? Немереңізді тәрбиелейді, шөбереңізді тәрбиелейді. Өзі ақсақал өзінің үйіндегі балдарына батасын беріп отырады. Балам жолын берсін, Аллах Тағала қолдасын, күш-қуат берсін деп бата беріп отырады. Үйге келген кісі, үлкен кісілер бар деген кезде адамдар өз-өздерін жинақтап, мұны үйде жас адамдар жоқ екен, үлкен кісі бар екен деп, тіпті қазынасы бар деген соншалықты, сіздің ағайындарыңыз келіп, үлкенге сәлем беріп кетейін деп едім деп келеді да, міне үлкеннің қазынасы. Біз осыны мұсылмандарға түсіндіруіміз керек. Кейбір кезде қарт аталарымыз арақ ішіп алып, сондай бір үлкен күнә жасап жүреді. Бірақ біздер қарт болғандықтан құрметтейміз оны, күнәсі болғандықтан біз. Қарт болған, үлкен болғандықтан құрметтейміз. Бірақ үлкен де мені құрметтеп отырау деп, кісіні етек жейін жинау керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде кім кішімізге мейірімділік танытпаса, үлкенімізге құрмет көрсетпейтін болса, фалейса минна деген, менім үмметім емес деген, пайғамбарымыздың үмметі болмайды ол адам дейді. Хадис ғалымдары осы хадиске түсіндірме берген кезде, фалейса минна деген, біздің үмметіміз емес болады деген кезде, бұл хадис өте маңызды екенін білдіреді дейді. Көрдіңіз ба? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып отыр. Ләйсе минна мән ләм ярхам сұғирана. Кім де кім кішімізге мейірімді қылмаса, мен үлкенмін ғой, мен мынандаймын ғой деп көкірек кермей, мейірім танытса дейді. Және ва яғриф шарафана кабирина дейді. Ал үлкендерімізді қадырын білетін болса дейді жастар, білмейтін болса дейді, менің үмбетім болмайды дейді. Сондықтан үлкен аталарымызды құрметтеп, сол үлкен аталарымыз кішілерімізді құрметтеп, баталарын беріп, дұғаларын жасау керек. Бұл шариғаттың амалы. Мұқағали Мақатаев атамыз айтады, неменеге жетістің бала батыр, қариялар азайып бара жатыр. Бірі мініп келместің кемесіне, бірі күтіп әнекей жағада тұр дейді. Қараңыз, жағада тұр деген, осы қартайған шағы қарт адамға ем қонбайды дейді. Қарттың не? Осы тауқыметі бітті, жағасында тұр. Жас деген енді ауырат, сырқайт, бірақ емделет, қуат алып кетеді. Барлығы өз орында, қартайған адам қуат ала алмайды, әлсіз болады. Оған қанша дәрі берсең де әлсірей береді. Мұқағали Мақатаев атамыз әдемілеп айтқан, бірі мініп келместің кемесіне, бірі күтіп әнекей жағада тұр дейді. Сондықтан аталарымызды құрметтейік, үлкен кісілерге құрметімізді көрсетейік. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның осы құрмет көрсеткен жайлы хадистеріне, оқиғаларына тоқталамыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұл үмметтің өнегесі болған, екі дүниенің сардары болған. Кім пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның хадисін амал қылса, қияметте шафағатшы болады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сол адамға. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сүннетін орындау бұл қияметте сізге шафағатшы болуына себепші болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадистерінде осы үлкендерге құрметті сахабаларымыз өте керемет түсіндірген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзі үлкендерге өте қатты құрмет көрсететін болған. Бір оқиғаны келтіреді. Бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям екі дүниенің сардалы Сахил ибн Сағид радиаллаху анху былай деп айтады. Бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сусын алып келді дейді. Пайғамбарымызға сусын алып келді дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жанында оң жақтан суды оң жақтан беру сүннет. Суды
оң жақтан бері сүннет. Кіші бола ма, үлкен бола ма, оң жақта адам. Оң жағынан бері сүннет. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям суға келгеннен кейін дейді, оң жағына қарап еді дейді, жас адам тұр дейді. Жас адамға берейін деп жатқанда дейді хадисте, сол жағына қарап еді, үлкен адам отыр дейді. Сонда ана жас адамнан, жас баладан сұрады дейді. Бауырым, мынаны саған ұсыну сүннет, бірақ сол рұқсат етесің бе, үлкенге беруіме деп айтты дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям әдебінде ана жас баланы қанша жерден жас болса да он жақтан келіп тұрғандықтан рұқсат сұрап жатыр. Мына су сенікі негізі ұсынып тұрғаным. Бірақ соны үлкенге берсем бола ма деп айтты дейді пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Иә, расулалла болады деп айтты дейді. Міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сен жассың, әкел деп мына бере салған жоқ. Ол бірінші оң жағында тұр. Бірақ сол сенің ақын болғандықтан, оң жақтан тұрғандықтан, сүннет бойынша. Соны рұқсат сұрады жас баладан. Соны алып, мына сол жағымдағы атам үлкенімізге беруге бола ма деді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям рұқсат берді. Міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям үлкендерді қалай құрметтеген. Хузайфа радиаллаху анху, егер Алланың елшісі мен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бірге тамақтанған кезде, асқа шақырылған кезде, ол кісі бастамайынша, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тамақты бастамайынша, біз бастамайтын едік деп Хузайфа радиаллаху анху айтқан екен. Біздің бабаларымызда да, аталарымыздан келатқан тәрбиеде де солай, үлкен, үйіндегі үлкен бастамайынша бастамаймыз, қолын жуып барып сүннет бойынша, үлкен бисмилләде бастаған кезде барып, бастап жатамыз, бұл құрметіміз, үлкенге деген құрметіміз. Егер әкеміз үйде болмай жатса, анамыз бастайды деген сияқты. Анамыз болмай жатса, ағамыз бастайды деген сияқты. Міне, осындай тәрбиеде өскен үмметпіз біздер, шариғаттың тәрбиесімен өскен. Бұл ислам дінінің тәрбиесі құрмет жамағат. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осындай үлкен өнегелер қалдырған Аллах Тағала қасиет Құранда Алланың елісінде және отбасында өнегелер бар деген. А біздер бой түзейтін, біздер тәрбие алатын жер бетінде бірақ адам бар. Ол пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Ал пайғамбарымыздың үлкенге деген құрметі қалай болған? Бір оқиғаны келтіреді. Ғалымдарымыз, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям екі немересі Хасан мен Хусейн ойнап жүріп, бір қарт кісінің дәрет алып жатқанын көреді. Сол қарт кісінің қалай дәрет алып жатқанын, қате дәрет алып жатқанын көріп, екеуі мынандай ойға келеді. Ана қарт атаның атамызға ақыл айтуға болмайды. Қалай түсіндіреміз деді де, екеуміз дәрет алғандай болып секілді болайық. Сосын ол бізді көріп дәретін түзеп алады дейді. Сосын ана қарт кісіге амандасып, біздің дәрет алайық деп едік ата, осы дәретімізді алайық, сіз бір қате кемшіліктері болса түзе жібересіз бе атамыз деп рұқсат сұрайды. Сонда жаңа қария жарайды, қара отырайын дәрет алыңыздар дейді. Хасан мен Хусейн пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям немересі екеуі дәрет алады. Дәрет алып болғаннан кейін жаңа қариядан, ата қалай, біздің дәретіміз дұрыс па, дұрыс алдық па деп сұрайды. Сонда қария атамыз, екеуінің дәреттерің өте дұрыс, тіпті сендердің дәреттерінен өзімнің қаншама жыл алып келатқан дәретімнің кемшілігі бар екендігін енді біліп жатым дейді. Сонда жаңа екі немересіне сұрайды, сендер кімнің баласысыңдар деп. Сонда жаңағы Хасан мен Хусейн, біз Әли радиаллаху анхудың баласымыз, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның немересіміз деп айтты дейді. Сонда жаңа қария, сендердің бойларынан, мына мінездерінен сондай пайғамбарымыздың Әлидің көрінісі көрініп тұр. Маған сөзбен айтпай, маған іспен көрсетіп, сүйіп алсын деп осындай тәрбиелік берген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның немересі екендігін көрініп тұр деп жаңа екі балаға батасын берген екен. Міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям немерелерінің тәрбиесі қандай болған. Кейбір кезде қарт кісіге айтамыз деп
ренжітіп алуымыз мүмкін. Өйткені қарт адамның жүрегі жұмсақ болады. Ол кезген нәрсені көтере алмайды. Кей кезде ақиқатты айтамын деп өлтіріп алу мүмкінсіз қарт адамды. Сондықтан шамамыз келгенше хикметпен, даналықпен жеткізуге тырысуымыз керек. Екіншісі, жасы үлкен адамға бірінші сөз беруіміз керек. Қай кезде де үлкен сөйлеп жатқан кезде жағаласып сөйлесуіміз болмайды екен. Әке тұрып ол сөйлегеннен біз, үлкен тұрып кіші сөйлегеннен біз деген бабаларымыз осындай бір сөздің ішінде қаншама мағыналар жатыр, қаншама тәрбиелер жатыр. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәләмнің бірнеше сахабалары келіп, өздерінің жағдайын айтпақшы болғанда, арасындағы кіші, жасы кіші болған Абдурахман Сәхіл деген сахаба, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәләм үлкендерді құрметте деп сөйлеуге тыйым салған екен. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәләм тәрбиесін көрген Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәләмнің Абдулайм Омар радиаллаһу анху деген сахабасы бар. Бір күні Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәләм мұсылманға ұқсайтын бір талы бар дейді. Бұның атауы қандай деп сахабаларға сұрақ қояды. Мұсылманға ұқсайтын бір талы бар дейді жер бетінде. Бұл қандай тал деп айтады. Сондықтан барлығы білмей жатады. Сонда Абдулла ибн Омардан біліп тұрмын дейді жауабын. Бірақ мен айтайын дедім да дейді, менің қасымда Әбу Бәкір отыр дейді. Омар ибн Хаттаб әкем отыр дейді радиаллаһу анху. Бірақ мен солардан асып кетпейін деп үндемей отырдым дейді. Сосын Пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәләмнің сахабалары сұрады: "Я Расулалла, соның жауабын өзіңіз айтыңыз" деп. Ол құрма ағашы дейді. Құрма ағашы мұсылмандарға ұқсайтын ағаш екен. Сосын Пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәләм кетіп қалғаннан кейін, "Валлахи мен оның жауабын біліп едім" деп айтты дейді. Абдулайм Омар. "Неге айтпадың?" деп Омардан алып дейді. "Неге айтпадың?" деп. "Сіздер білмегеннен кейін мен сіздердің алдарыңыздан шығып кетуге ұялдым" деп айтты дейді. Міне қандай сахабалардың әдебі үлкенге деген. Осы арқылы сахабалардың осындай амалдар арқылы кезінде дінге дұшпан болғандар иман келтіріп кеткен. Сондықтан біздер егер Пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәләмнің осындай үлкен тәрбиелерін сабырлықпен, байсалдықпен бойымызға сіңіре білсек, көптеген адам діннен қашып емес, дінге асығатын еді, исламның шариғатына кіруге асығатын еді. Қандай исламда үлкенге деген тәрбие жатыр, үлкенге ағасына құрмет жатыр деген сынды амалдар болатын еді. Біздер сақал тақиямен шектеліп қалып жатырық. Негізі исламның көрінісі әдептен тұрады. Ислам дінінің жартысы бұл исламның әдебі. Сенде білім болып тұрып әдеп болмаса, сен біліміңді шайтан қол көрсетіп қояды. Сенде білім болып әдет болатын болса, онда сенің біліміңді әдеп көтері жібереді. Сондықтан құрметті мұсылман жамағат, мұсылман бауырлар, осындай әдептерімізді бойымызға сіңірейік. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәләм хадисінде былай деп айтады: "Отбасыларыңа қайтыңдар." Бір күні сахабалар келе жатып сапарда. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәләм айтады: "Біздер қайтайық я Расулалла" дейді. Сол кезде Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәләм былай деп өсиет етеді: "Ирджиу иля ахликум." Отбасыларыңа сендер қайтыңдар. Және солармен бірге тұрыңдар, оларға білім үйретіңдер, намазға тұрғызыңдар, және біреуін азан айтып, үйдегі үлкенді намазға шығарыңдар деп Пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәләм үлкенді намазға шығартқан. Жасы үлкен адамды намазға шығарған Пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәләм. Неге? Жасы үлкен адамның ойы жана бойындағы сабырлығы болу керек. Жас адам буынды адам болуы мүмкін, тез оқып тастауы мүмкін. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәләм соны біліп, үйде үлкендерің намазға шығыңдар деп ескерткен.
Басқа бір хадисте пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Құранды ең жақсы оқитын адам имамдыққа шығады дейді. Ең Құранды күшті оқитын адам, махражымен жақсы оқитын адам имамдыққа шығарады дейді. Егер адамдардың Құран оқуы сәйкес келетін болса, сүннетің ең жақсы білетін адам шығады дейді. Намазда сүннеттер бар. Сол сүннетті жақсы білетін адам шығарады дейді. Сүннетті білу жағынан тең болып тұратын болса, дәрежесі жағынан тең, сүннеттің дәрежесі жағынан тең болып тұратын болса, онда хижра еткен оқиғасынан қарап шығарады екен. Ол жағынан да бірге болып тұратын болса, онда жасы жағынан қарап үлкенің шығарады екен. Неге? Имамдыққа өйтіп шығарып жатыр. Бірден сен шыға сал деп айта салатын еді ғой. Неге дегенде, имамдыққа шыққан адам қияметте бүкілдің намазын жауап береді. Әрбір адамның намазын жауап береді қияметте. Менің бесін намазымда мынау оқыды, осының артына үйдім, осы руку жасады, сәжде жасады деп қиямет күні есептеп алып алады екен. Сол үшін пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сендер деді, имамдыққа шығатын кезде арыстан көріп тұрғандай шығыңдар дейді. Атып шыға салмаңдар дейді. Арыстан білесің ғой, жеп қойған кезде қандай болады. Сол сияқты тұрыңдар дейді. Ал азанға келген кезде, азан айтқан кезде онда жеребемен таласыңдар дейді. Сондықтан имамдыққа шыққан кезде Құранды жақсы оқитын адам шық десе шығу керек сол адам. Неге? Өйткені оны шығу уәжіп болып тұр. Сондықтан имамдыққа кезген адам таласа болмайды. Қашу керек имамдыққа. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өзі имамдыққа шық деген адам шығатын болған. Түсіндіңіздер ме? Сондықтан құрметті мұсылман бауырлар, біздер мына мешіттің аманат қылып бас муфтиіміз осы жерге тағайындағаннан кейін осының қызметінде жүрік. Аллаға шүкір. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям жолында жүрік. Кейбір кезде имамның артына тұрған кезде кейбір жамағаттар ысырыңыздаршы, мен имамның артына тұрайын десе, мен бірінші сауап алайын, мен тұрайын дейді да. Имам дәреті бұзылса, сен шығарады алға. Сен дайынсың ба шығуға? Сондықтан имамның артында имамдар тұрғанының себебі, ана имамның қазір намазға кірген кезде шайтан нағлетулла соғыса шығады. Ғалымдарымыз айтады, ихрабтың ішінде тұрмаңдар дейді аяқпен. Сыртына шығып тұрыңдар дейді. Өткен ішіне тұрсаң айқасасың олармен. Ойын кетіп атады, неше түр ой келтіреді. Неге? Бүкілдің намазын бұзу үшін. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің хадистерінде кімнің имамдыққа шығу керектігін нақтылап тұрып айтқан екен. Соның ішінде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям егер Құран оқу жағы, сүннет жағы, хижраның санауы, жыл санауы бірдей келіп тұрған болса, үлкендері шықсын деп айтты дейді. Кім сан жағына, жас жағына үлкен, сол адамды шығарыңдар деген екен. Үлкендерге қызмет көрсету пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның сүннеті біздерді үлкенге қызмет қылуға, үлкеннің қызметінде болуға шақырады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде сақал шашы ағарған мұсылманды Құранды көтеріп жүруші әрі ондағы шектен шықпаған, Құранды көтеріп жүр, бірақ шектен шықпаған, Құранға қарсы келмеген, одан ондаған құрмет көрсету және әділетті патшаға құрмет көрсету және үлкенге құрмет көрсету Алланың ұлықтағанының белгісі деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан екен. Аллах Тағаланы ұлықтау, ғалымдарымыз айтады, бұл хадисте имам Абу Дауыттан келіп тұр. Бұл хадис шарықтаған кезде ғалымдарымыз айтады. Алланы ұлықтау жай ғана тілмен болмайды дейді. Зікірмен болмайды дейді. Сенің құрметімен де болады дейді Алланы ұлықтау. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям келіп тұр, айтып тұр қазір. Сақалы шашы ағарған адамды дейді. Сақалы шашы ағарған ақсақалдар болса, шығарыңыздар алға. Кім оны алға шығарса, Алланы ұлықтағанмен бірдей дейді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Құранды көтеріп жүрген адам дейді. Және Құранға қарсы шықпай, шектен шықпаған адамды алға шығаруын дейді. Және әділетті патшаны дейді. Әділетті әкімді дейді.
алға шығаруларын, құрметтеп көрге шығаруларын дейді. Алланың ұлықтағанын белгісі дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам хадисінде. Сондықтан құрметті жамағат, мына үш адамға орын беруге болады деген ғалымдар. Біріншісі дейді, әкімге орын беруге болады. Елді басқарып отқан адамға алға шығыңыз, төрге отырыңыз деп орын беруге болады. Екіншісі дейді, үлкен кісіге орын беруге болады. Ақсақал ата төрге кеш шығып қалды мысалы қонақтың үстіне, бірақ үлкен жастар төрге шығарып жіберуіне болады. Үшіншісі жаңағы Құран оқитын адам, дұға қылатын адам, қарилар жоғары шығарып жіберу керек. Осы кездерде рұқсат берілген екен. Мына біздер осы жақында қарттар үйіне бардық. Ақсақалдар, аталарымыз осы Ақтөбе облысында бар, қарттар үйі бар. Үлкен кісілер, қарт аталар, кейбір кезде солардың ішінде аталардың өздері бар екен. Мен осы қарттар үйіне барам деп баласына рұқсат сұрап алған, сол қарттар үйіне өзінің жүрегі қалап барған ақсақалдарымыз да бар екен. Неге десек, менім жастағы адамдар дүниені өтіп кетті. Мен үйде отырам, төрт бұрыштың ішінде. А мында келсем, үлкен кісілер бар, сөйлесем, көңілім бөлінеді деп айтады да. Бірақ кейбір қарт адамдар бар екен. Немересін бірақ рет көрсетпеген қарт адамдар бар екен. Сонда айтады, әлі күнге дейін сағынам, келіп қалады деп ойлаймын дейді. Сонда жаңа кісі, енді жалпы сағындыңыз ба десе, көкірегі жылап жіберді, көкірегі ұстай алмай қалды. Сағынасың ғой балам, бәрін сағынасың. Аллах тағаланың жазғаны шығар дейді да. Сондықтан құрметті бауырлар, ақсақалдарымызды, аталарымызды, әкелерімізді құрметтейік. Бір күні мына бір оқиға болады. Баласы үйленіп, үйлі болып, үйінде ақсақал атамыз болады. Ақсақалдың тамағы ішуі, оның жүрісі, көп сөйлеуі адам мазасын алады, бірақ соған сабырлық қылған адам Аллаға көтеріп барады қияметте. Қызмет қылған адам көтеріп барады. Бірақ сондай жана әйелімен айқаласып, атаңды осына жерге апарай, күшті қарай, денсаулық мықты қарай деп күйеуін көндіріп, сосын жаңағы әкесін қарттар үйіне апарып тастайды. Қарттардың үйлеріне апарып тастайды, тапсырады сол жаққа. Сонда баласы 5-6 оқитын баласы шамасы былай деп айтады. Әке, атам қайда, атам келмей кетті, атамды сағындым. Енді 5 жыл атасының ақылымен өскен бала ғой, атасының тәрбиесінде, атасының қызмет қылады. Атам қайда, атамды сағындым. Әке қайда кетіп қалды десе, әке жауап беріп отыр. Мен оны байынсаға апарып жатым. Денсаулығын қарап жатыр, күшті қызмет қылып жатыр. Сонда жаңа бала айтты дейді. Әке, мен сізге бала болып көрінетін шығармын, бірақ менде ақылым бар. Сіз әкемді қарттар үйіне апарып тастадыңыз ғой деп айтты дейді. Иә, балам, енді қарттар үйіне апардым мен, біліп отқан шығарсың. Енді біздер сояқты жөн көрдік, сояқ жақсы, ыңғайлы қарайды деп жаңа айтып жатыр екен. Сонда баласы айтты дейді. Әке, мен сізге қарап өсемін ғой деп айтты дейді. Иә, маған қарап өсесің. Міне мен жұмыс жасап жатырмын, бизнесім бар, қолым тимейді, машинамыз бар, үйіміз бар. Осылай сен де байу керексің, осылай сен жасау керексің деп баласына дүниенің тәрбиесін айтып жатыр да. Сонда баласы айтты дейді. Әке, мен сізге қарап осылай бой түзем ғой. Бір күні сіз де қартаясыз, қартқа келесіз. Сол кезде мен сізді қарттар үйіне апарайын ба не деп айтты дейді. Сіздің тәрбиеңізді көріп келе жатырмын. Мен де осылай байып жатсам, өзіңіз бизнес ашып жатсам, бірақ сіз қартаясыз бір күні. Сізді сол қарттар үйіне апарып тастайын ба не дейді. Сонда әкесі айтты, балам не айтып отырсың деп. Олай айтпа, өзіне келген кезде шаң жуытпай жатыр да. Сонда баласы айтты, әке, мен сізге қарап өсем, сіз дұрыстап жүріңіз деп айтты дейді. Мен сол кезде дұрыс жүрем деп айтты. Сондықтан құрметті жамағат, балам дұрыс болсын десеңіз, сіз дұрыс қадам басыңыз. Сіз ішіп жүрсеңіз, шегіп жүрсеңіз, біруді бауыз айтып, бірудің ақысына кіріп жүрсеңіз,
балаңыз сізге қарап өседі, сіздің қаныңыздан өседі, сіздің әкелген тамағыңыздан өседі. Түсіндіңіз бе? Сіз үйге алып келген тамағыңыздан бала нәр алады. Содан жүрек бұзылады. Халал болса, таза болса, жүрек тазарады. Ал егер ұрланған болса, бірудің ақысы болатын болса, бірудің парасынан алған ақша болатын болса, оның жүрегі өзгереді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не деді? Мына денелеріңді дейді. Денелеріңді отпен тамақтандырмаңдар дейді. Сондықтан киген киімімізге қанша жерден тар болса да адалынан тауып жүру керек. Сондықтан құрметті мұсылман бауырлар, арттарыңызға, балдарыңызға, ұрпақтарыңызға қарап қойыңыздар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ұрпақтарыңды салихалығы тәрбиелеңдер, арттарыңа дұға қылатын қыл деп Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан екен. Салихал деген намазын оқыған, оразасын ұстаған, Алладан дұға қылатын, Аллах тағала бізге дұға үйреткен. Сол дұғаның бірі Робби рахамхума кама раббаяни сагира, я Раббым, бізді кішкентай кезімізде мейірімділік қылған ата-анамды мейірімге ала көр деген керемет дұға бар. Кім анасын айтып жатыр? Кейбір бауырларымыз бар, Алла өмірлерін ұзақ қылсын, аналарына машина мінгізіп жатыр, алтын кигізіп жатыр, шапан кигізіп жатыр әкесіне, үйін алып беріп жатыр, көлігін алып беріп жатыр. Машалла, Алла береке берсін. Бірақ сондай бауырларымыз айтқым келеді, бір күні қабірге қоясың. Қабірге дұға дайындадың ба сен оған? Қабірге қойған кезде осындай сүре дайындадың ба? Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты, қабірдің жарығы мүлік сүресі дейді. Сен анаңды қабірге қойған кезде бір мүлік сүресін оқып бере аласың ба қабірдің түбінде отқанда? Сахабалар қабірдің түбінде дейді. Қабірге адам көмгеннен кейін біздер түйе сойылып ол біткенше кетпейтін еді дейді сондай уақытқа дейін. Неге? Қабір сұралатын жер. Сондықтан құрметті мұсылман бауырлар, әкелер, балдарыңызды қария қылыңыздар. Арттарыңа дұға қылатын қылыңыздар. Тәрбиелі қылыңыздар. Ислам дінінде, Құранда арақ ішіңдер, темекі тартыңдар, жамандық табарыңдар деген жоқ. Құранда ата-ана қызмет қылыңдар, жақсылыққа шақыр, жамандықтан қайтарыңдар деген аяттар бар Құранда. Үлкенге құрмет көрсетіңдер дейді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Көрдіңіздер ме? Осындай дінде осындай бәк тіндеміз біз. Алла Құранда менің құзырымда қабыл болатын дін осы ислам дінінің шариғаты дейді. Аллах тағала Құранға амал ететін, үлкенге құрмет көрсететін, үлкен кішіге ізет көрсететін, мейірімділік қылатын үмметтен болуымызды Алла тағала нәсіп етсін. Жақсылыққа шақырып, жамандықтан қайтаратын қайырлы үмметтен болайық. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين